Монголия Түркі Академиясына бақылаушы атануы мүмкін. Еліміз ұйымды құрушы мемлекеттердің бірі ретінде осындай ұсыныш жасады. Бүгін елордада премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев пен Монголияның вице-премьері Ользи Сайхана Энхтувшин кездесті. Екі ел үкіметінің өкілдері Алтын Орда тарихына қатысты бірнеше кітаптың таныстырылымына қатысып, мәдени саладағы әріптестік мәселелерін талқылады. Атап айтқанда, Алтын Орда мемлекетінің 750 жылдығына арналған зерттеу жұмыстарын бірлесіп жүргізуге уағдаласты. Алдағы уақытта Шыңғыс хан ұрпақтарына ескерткіш салынып, көшелерге есімдері беріледі, деді Бердібек Сапарбаев. Сіздерді осы академияға бақылаушы болуға шақырамын. Одан кейін енді тарихтан жақсы білесіз. Жалпы Шыңғыс ханның рөлі жөнінде жасаған жұмыстары жөнінде, бірақ енді өкініш көрей, қазір дүние жүзінде Шыңғыс ханға оның балдарына, үрім-бұтақтарына арналған ешқандай белгі ескерткіш жоқ. Ол тек қана осы Қазақстанның жерінде Ұлытауда Жошы ханға қойылған үлкен ескерткіш бар, кесенесі бар. Қазір енді сол Шыңғыс ханның ұрпақтарын дүниеге таныту үшін біз бір үлкен өзімізге жоспар жасадық. Алтын Орда, Шыңғыс хан және оның ұрпақтары туралы 1993 жылдан бері зерттеу жүргізіліп келеді. Қазір тіпті қарқын алды. Бұрынғы уақытта тыйым салынған болатын. Қазақстан мен Монголияның ынтымақтастығы жандана түскеніне қуаныштымын. Шыңғыс бабамыздың ұрпақтары осында өмір сүрген. Алтын Орданың 750 жылдығына арналған шараларды біздің мемлекетте қолдайды.